Соңғы 4 жылда Аралтұз зауытының өндірісі 90% артты. Айтулы кәсіпорын бұл межені жаңа технологияның арқасында еңсеріп отыр. Енді нарық ауқымын кеңейтіп экспортты еселемек жоспарда бар. Нұрлан Жақыпбектің бейнематериалы. Аралтұз зауытындағы жаңғырту жұмыстары 4 жыл бұрын басталды. 2013-те испан технологиясымен жаңа желі өндіріске енгізілді. Кәсіпорында дәл осындай цехтің тағы бірі өткен жылы іске қосылды. Бұрынғы осы украиндық завод 10 мың тонны ас тұзын, 10 мың тонны техникалық талапқа сай тұз шығаратын болса, қазір 13 жылдан завод ашылды, испандық технологияда 16 жыл асылды, 2 завод ашылып, 15 мың тонны ас тұзын шығарады. Осылайша ас тұзының өндірісі 5 есеге артты. Оған қоса 3 жыл бұрын мал азығына арналған брикеттелген тұз шығарыла бастаған еді. Бүгінде бұл өнімнің ең жоғары сапалы түрін дайындау қолға алынды. Сонда яқы полимер цехін іске қостық. Соның арқасында тұзды түрлі қаптарға салып шығаратын болды. Өндірісі аясы кеңейгеннен кейін жұмыс орны да көбейді. Мәселен, осыдан 4 жыл бұрын зауытта 650 адам еңбек етсе, биыл жұмысшылар саны 1200-ге жетті. Аралтұз өнімінің 60% Ресейге, 5% Қырғызстанға экспортталуда. Қалған бөлігі ішкі нарыққа тиесілі. Биыл зауыт жылдық жоспарын 370 мың тоннаға жеткізбек. Сондықтан Иран, Қытай, Біріккен Араб Әмірлігі секілді елдерге де тұз саудалауды көздеп отыр. Нұрлан Жақыпбек, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов. Қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы Арал ауданынан.